Каспийдің тірі байлығы бекіре тұқымдас балықтан айырылып қалатын түріміз бар. Жасыратын несі бар? Олар қазір жойылудың алдында тұр. Өйткені осы бір сирек кездесетін балықтың уылдырығы өте қымбат. Қара базардағы бір келісі 200 мың теңге, кей өңірде тіпті 300 мың теңгеге дейін барады. Сондықтан бұлар бекіреге ауыс алып, оның саудасын қыздыруға қызығушылық танытатындар көп. Осыған орай бүгін бас прокуратура дабыл қағып, құзырлы органдар мен өңір басшыларын жинап алқа мәжілісін өткізді. Қайтсек табиғат байлығын сақтап қаламыз деген оймен. Ғабит Ұзақбай толықтырады. Бекіре балықтың негізгі мекені Каспий теңізі, әкімшілік иесі Атырау облысы. Бас прокурор нақ осы облыстың басшыларын қатаң сынға алды. Өйткені аймақта заңсыз балық аулау мәселесі ушығып тұр. Осыдан 3 жыл бұрын бекіре тек ғылыми және көбейту мақсатында ғана ауылансын деген заң қабылданған болатын. Бірақ ол заңды ескеріп жатқан ешкім жоқ. Мәселен, 3 жыл бұрын бекіре тұқымды балықтың саны 3 миллионнан асса, қазір ол 1 миллионға әзір жетеді. Асхат Дауылбаевты да алаңдатқан осы цифрлар. Сотни задержанных лиц. Сіздерде заңсыз балық аулаумен ұсталған оңдаған тіпті жүздеген адам бар. Бірақ сіздер олармен жұмыс істеп жатқан жоқсыздар. Неге білмейсіздер, олар қай топтың адамдары? Кім басқарып отыр? Осы уақытқа дейін заңсыз тауар айналымын қалай жүргізіп келеді? Неге осы бағытта жұмыс істемейсіздер? У вас этой позиции красы нету. Об этом мы и говорим. Бас прокуратураның алқалы жиынында талай ақиқаттың бет ашылды. Бізден заңсыз ауланып жатқан балықтар үшін көрші ресейліктердің айтар өкпесі бар екен. Себебі заңсыз сатылымнан түскен қыруар ақшадан дағыстандық ланкестерге де қаржы аударылып тұрады екен. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Андрей Кравченко өзінің баяндамасында мәлімдеді. Тіпті баяғыда жабылып қалған Атырау балық зауытының атымен осы уақытқа дейін балық өнімдері сатылып келеді. Бұның барлығына Атыраудың шеншекпенділері пысқырып та қарамайтын сыңайлы. Все эти три года вместо того, чтобы заниматься насущными проблемами региона, ряд высокопоставленных должностных лиц осынша жылдар бойы Атырау облысындағы құзырлы органдардың лауазымды басшылары күрделі мәселелерді шешудің орнына бюджет қаражатын бас пайдаларына жаратып келген. Салдарынан мемлекетке 70 миллиард теңге шығын келіп отыр. Балықтардың жаппай азаюына ешқандай табиғи фактордың әсері жоқ. Өйткені олардың жаппай өлу фактілері тіркелмеген. Демек, балық адам қолымен қырылып жатыр. Осыған орай бас прокуратурадан арнайы топ құрылып, жақын арада Атырау облысына барып, ауқымды тексеріс жүргізілетін болып шешілді. Ғабит Ұзақбай, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық арнасы.